Қытай өзінің 2015 жылға арналған басты экономикалық мақсаттарын жариялады. Бейжіңде өткен жалпы қытайлық ұлт өкілдерінің үшінші сессиясында мемлекеттік кеңестің премьері Ли Кэцян Қытайдың ашық инвестиция саясатын жалғастыратынын жеткізді. Сондай-ақ шетелдермен еркін сауда жүйесін дамыту көзделіп отыр. Биылғы жылы шетелдерге құйылатын инвестиция көлемі 10%-ға арттыру жоспарлануда. Қытай шетелдік инвесторларға шектеу жасайтын бірқатар салаларды да қысқартпақшы. Жалпы ішкі өнім ағымдағы жылда 7%-ді құрайды. Ал мемлекеттік бюджет тапшылығы биыл жалпы ішкі өнімге шаққанда 2,13%-ға артпақ. Біздің мақсат тұрақты экономикалық даму. Биыл жалпы ішкі өнімді 7%-ға арттырып, 10 миллион жұмыс орнын ашуды көздеп отырмыз. Осылайша жұмыссыздық деңгейін 4,5%-ға дейін қысқартамыз.